Алматыдағы электорат та өз таңдауын жасап жатыр. Радиоэлектроника және байланыс әскери инженерлік институтының курсанттары сайлауға белсене қатысуда. Мұндағы саяси дода барысын тәуелсіз байқаушылар қадағалап отыр. Нөмірі 143-ші жабық сайлау учаскесінде 500-ге жуық сарбаз дауыс берді. Қазір мегаполистен әріптесім Қуан Рақын бізбен тікелей байланысқа шығып тұр. Қуан, сөз өзіңізде. Қайырлы таң, Лейла. Қазір біз тұрған әскери жоғары оқу орны Орта Азия бойынша офицер инженерлер дайындайтын жалғыз білім ордасы құрылғанына 22 жыл толған институт осы күнге дейін әуе қорғаныс күштері мен қазақ армиясын білікті мамандармен толықтырып келеді. Бүгінгі күнге дейін 2000-нан аса лейтенант тәрбиелеп шығарған. Бір сөзбен айтқанда сайдың тасындай іріктелген жастар ғана білім алады. Қазір менің қасымда осы оқу орнының курсанты Қанат Дастан бауырымыз тұр. Қанат, өзіңе бірер сауал қоя кетсем, жалпы бүгінгі сайлау қалай өтіп жатыр, қандай жауапкершілік сезіндің, сол жөнді біресіз. Сайлауға дауыс беру ол әрбір қазақстандықтардың борышы деп білемін. Әскери қызметші ретінде де мен бүгін сайлауға қатысып өз дауысымды бердім. Сайлауға жауапкершілік өте жоғары деңгейде, және де көңіл күйім де жақсы. Себебі бүгінгі күннен бастап ел мінберіне тағайындалған ер азамат, әйел адамдарды сайлау алды бағдарламаларын іске асырады деген ойдамын. Жалпы қандай жауапкершілік сезіндің? Жоғарыда айтып өткендей, жауапкершілік өте жоғары. Әскери қызметші ретінде, Қазақстан Республикасының азаматы ретінде де бүгінгі күн ерекше. Жақсы, көп рахмет. Сізге сәттілік тілеймін. Жалпы айта кетсем, мегаполис бойынша 600-ден аса сайлау учаскесі жұмыс істеп тұр. Олардың 70-ке жуығы жабық, яғни осындай әскери оқу орындарда, ауруханалар мен перзентханаларда орналасқан. Ал жалпы мегаполис бойынша 1 200 000-нан аса адам дауыс бере алады. Ләйлә. Рахмет, Қуан. Айта өтейін, Алматыдан тікелей қосылған әріптесім Қуан Нұрақын.